Арай, көптен күткен көктемді біздің Алматымызға келіп жеткен секілді. Я, Олжас, сенмен тоқта келсем. Көктем келді, көңілге көтерілді, күн жылды. Осындай шырайлы көктемнің кезек жексенбісінде біз сүйікті көрермендерімізбен қайта қауыштық. Арнамыздан ауыспаңыздар, себебі бүгінгі бағдарламада сіздерге арналған тосын сый өте көп. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі бағдарламада түрлі ұлт өкілдері төл мерекені қалай тойлауда. Бірнеше бағытта кәсіпкерлігін дамытып жүрген Аят Сағындық өзінің баға жетпес кеңестерімен бөліседі. Авто жарыс туралы сіз білмейтін қызықтар. Қала жастары Қазақстан халықтарының бірлігі күні қашан тойланатынын біле ме? Толығырақ жастар қаласы бағдарламасында. Халық бірлігі мемлекеттілік негізі. Қоғамдық бірлікті ту етіп ұстау арқылы ғана біз болашағы күшті өркендеген Қазақстан елі туралы ұлы мақсаттар қойыламыз. 30 күн ойын, 40 күн тойы демекші Алматыда Наурыз тойы әлі де тойлануда. Бұл жолы жоғарғы оқу орындарының бірі түрлі ұлт өкілдерін жинап, нағыз той өткізді. Бүгін Қазақтың мейрамы десек те болады, жаңа жылы, Наурыз мейрамы. Біз рухани жаңғыруға байланысты осы мейрамды өткізіп жатыр десек те болады. Себебі рухани жаңғыру ол бір бағытта ғана емес, әртүрлі бағыттарда даму деген мағынаны білдіреді. Сол себепті Наурыз мейрамы да сол рухани жаңғыру ішіне жатады. Рухани жаңғыру дегеніміз ұлттық санамен тығыз байланысты. Оның түпкі мақсаты ұлттық бірлікті сақтап, бейбітшілік пен келісім үйлесе отырып, ұлттық береке мен бірлік салтанат құрған бәсекеге қабілетті табысты ел болу. Ұлттық дәстүріміз бен жөн жоралғыларымыз әсем көрініс тапқан аталмыш іс-шараның мағынасы кең. Атап айтсақ, ел басымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының аясында өткен мерекелік іс-шараға барлық студенттер жұмыла қатысып, тіпті арнайы өлең жолдарын арнаған. Рухани жаңғыру бағдарламасында өзіміздің салт-дәстүрімізді жаңғыртып, болашаққа өзіміздің осындай дайындығымызды көрсетіп бүгін жатырмыз. Сондықтан да бір өлеңмен аяқтай кетсек, елім жайлы тарихымды қазамын, қазағымның ғажаптығын жазамын, Қазақстаным, отаным, бейбіт елім, өздеріңмен, біргемін мен қазағым. Алдыменен мың алғыс нұрағама, қазағымды ел етті жылағанда. 130-дан астам ұлтпенен ұлысы бар Қазақстан, достық елі сұрағанға. Қазақтың жырға қосам кең даласын, тарихыңды білсең ғана ел боласың. Ақ киізге көтердім 91-де, Назарбаев Нұрсұлтандай ел ағасын. Көрші елдің барлығымен одақ құрып, ояттық қой біз біраз ел санасын. Құшақ жайып қарсы алған бар әлемді, ұлы достық символы сен ғанасың. Деген келіп отыр, рахмет. Түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері жиналған мерекеде олардың әр қайсысы Наурыз тойлау дәстүрінен үзінді көрсетті. Қазақстан халқының ассамблеясы достығы жөнінде көрініп отыр. Сондықтан да біз нағыз қазақтың достығын салт-дәстүрін көрсетіп, болашаққа бағдар, шетінен Назарбаев атамыз айтқандай, болашаққа бағдар келесі болашақтың барлығы жастардың қолында демекші, бөрілі байрақ астында өмір сүріп жатқаннан кейін достығымыз жарасып, осындай үлкен бүгінгі үлкен кеш іс-шара өткізіп отырмыз. Қайда барсаң да жол болсын, ұлыс береке берсін.
Ос бақты болсын, төрт тілек ақты болсын. Байым қайғы жоқ болсын, қуаныштарым көп болсын. Әмин! Мен Бангладештенмін. Қазір Алматыдағы көлік және коммуникация академиясының студентімін. Маған өте қатты ұнайды. Бүгін той керемет өтіп жатыр. Күн мен күн кинелген, жер шуаққа кинелген. Наурыз келді әлемге, наурыз келсе құт кел. Уа ағайын қалайық, мұнда назар салайық. Берекесі қалақтын. Наурыз тойын бастайық, байлық бақата сілеймен, бұқыл қалақ үліме. Наурыз құты болсын! Өзге жастарының Қазақстанға деген ыстық ықыласы мен ақ тілегі осындай болды. Ал біздің жастарымыз Қазақстан халықтарының достығы күні туралы не біледі екен? Бірінші мамыр қандай күн? Біздің жастар ол туралы не ойлайды екен? Бұл сауалдарға жауапты бүгін жастар қаласы бағдарламасымен бірге тамашалаңыздар. Арнамыздан ауыспаңыз. Алда 1 мамыр келе жатыр. Біз 1 мамыр күні мейрам тойлаймыз. Ол қандай мейрам? Жеңіс күні. Жеңіс күні? Халықаралық бірлік күні осында, бейбітшілік күні. Бейбітшілік, бірлік күні. Бізге бұндай мереке не үшін керек деп ойлайсыз? Халықтар ынтымақтастығын бірліктіру үшін барлық, мысалы, ұлт-ұлтқа бөлмей, одан да бір адам баласы болғаннан кейін бір халық болып өмір сүру үшін, бұл енді Нұрсұлтан Назарбаевтың өзіндік саясат деп ойлаймын. Бізге бұндай мереке керек пе? Әрине керек, өйткені бізде мысалы Қазақстанның бір өзіне 112 ұлт тұрады. Мысалы 112 ұлттың барлығын біріктіру оңай нәрсе емес, сол үшін осы мереке шығарған деп ойлаймын бір жағынан. Мен өзім мамам туған күні 1 мамыр, сол кісімен бірге тойлаймын. 4 мамыр өзім туған күнім. Онда келе жатқан туғаныңыз құтты болсын. Рахмет сізге. Ол 1 мейрам бірлік күні болады. Мысалы қазақтар, шет елдерден келген барлық ұлттармен біріккен өзі мейрам болады. Бірлік күні деп аталып өтеді. Достық күні ғой. Достық күні. Кімдердің достық күні? Ұлт ұландарының. Түрлі ұлт өкілдерінің? Түрлі ұлт өкілдерінің ұлттық мейрамы 1 мамыр күні. 1 мамыр қандай мереке білесіздер ме? Иә, әрине білеміз. 1 мамыр ол біріккен ұлт мерекесі. 1 мамыр үлкен мейрам. 1 мамыр құтты болсын. 1 мамыр сияқты мейрам біздің елімізге қажет пе? Иә, әрине қажет. Өйткені бізде Қазақстанда 100-ден астам ұлттар өмір сүреді, тұрады осында. Сондықтан мен ойлаймын, осындай мейрам басқа елдермен тату өмір сүріп, бірлесіп өмір сүру үшін қажет деп ойлаймын. 1 мамыр қандай мерекені ойлаймыз? Халықаралық Қазақстандағы бірлік күні, татулық күні, бүкіл ұлттардың бірлік күні. Бәрекелді. Бізге бірлік күні не үшін керек деп ойлайсыз? Біз Қазақстан көп ұлт мемлекет болғандықтан, біздің жерімізде көптеген ұлт өкілдері тұрады, жалпы солармен тату, бір шаңырақ астында тату тұру үшін бірлік күн тойлаймыз. Сен тойлайсың ба? Қалай тойлайсың? Әрине тойлаймын. Қалада болып жатқан іс-шараларға қатысамыз, көруге келеміз, жалпы концерттік бағдарламаларды. Осылай тойлаймыз. Халық қазір 1 мамырға дайындалып жатыр. Бір керемет, бір үлкен ланасыр той болады дейді. Ол не мейрам сонда білесіздер ме? Достық, бірлік мейрамы. Ал жалпы біздің елімізге ондай мейрам қажет пе? Қажет деп ойлаймын. Себебі қазіргі заманда адамдар бір-біріне тым қатал болып бара жатқандықтан ондай мейрамды одан әрі арттырған дұрыс деп ойлаймын. Сосын біз толерантты мемлекет болған соң, демократиялық мемлекетте өмір сүрген соң ол мейрам өте қажет деп ойлаймын. Біз өзге ұлттармен татулығымызды көрсетеміз да, сол арқылы өзіміздің арамызда да көрсете білуіміз керек деп ойлаймыз. Сол үшін керек деп ойлаймыз. Көп рахмет сіздерге, сәттілік дейді, сабақтарыңыз бесік болсын бәрі. 1 мамыр қандай мереке екенін білейін бе? Иә, бірлік күні. Бірлік күні не үшін керек деп ойлайсыз жалпы? Бірлік күні енді Қазақстан бәрімізге белгілі көп ұлтты мемлекет. Сол ұлттардың басын қосу үшін және де көп ұлт екенімізді өскелең жас ұрпаққа білдірту үшін бірлік күнін тойлау міндетті. Алда 1 мамыр келе жатыр, иә? Иә, келе жатыр. Қандай мереке 1 мамыр? 1 мамыр ол білмейсің ба? Ұмытып тұрмын. 1 мамыр қандай мереке? Бірлік күні. Бізге не үшін керек деп ойлайсыз та бірлік күні? Қайда? 1 мамыр? Білмейсіз бе? Жоқ. 1 мамыр бірлік күні.
біле жүріңіз. Хал. Сауалнамамызды қорытсы мінекей осындай болды. 1 мамыр Қазақстан халықтары бірлігінің күні құтты болсын. Еліміз мәңгі жасасын. Жеке кәсіпті айналдырып әкетіп, пайда табу әркімнің қолынан келе бермейді. Ал 4-1 саланы бір тізгінде ұстау тіпті мүмкін емес деп ойлайтын шығарсыз. Бүгінгі ашық әңгіме айдарының қонағы қаламыздың белсенді тұрғыны жас кәсіпкер Аят Сағындық ақпараттық технологиялар, құрылыс, білім беру және ауыл шаруашылығы салаларында өз істерін дамытып отыр. Жеке кәсіппен айналысуды ойластырып жүрсеңіз, Аяттың өткір ойлары мен бағалы кеңестері сізге қажет болары айдан анық. Қайырлы күн, Аят. Бүгінде бір емес, бірнеше саланың басында өзінің кәсіпкерлігінде арғаты домалатып жүрсің. Енді мынандай сөз бар ғой халықта. Бірнеше кеменің басын ұстаған адам суға кетеді деген. Сол ойға сен керісінше бұл стереотипті жойып, олай емес екеніңді дәлелдеп жүрсің. Бұған қалай жеттің? Бұл жерде енді адам кемеге байланысты емес. Әрине бұл халық айтса халық айтпайды дейді. Бірақ бұл енді қазір заман өзгерді, соған байланысты біздің құндылықтар өзгерді. Сондықтан қазір менеджменттің былайша айтқанда қағидасын білсе, сол туралы біздің білімі жақсы болса, тәжірибе керек әрине, соның бәрімен басқара алса, бұл енді алынбайтын қамау жоқ деймін. Тек бұл мындай стереотиптер тек басымызда ғана. Кәсіпкерлікті бастағым келіп жүр. Және кәсіпкерлікті қалай бастасам болады? Мынау салық саласындағы кез келген есептерді тапсыру маған қиындыққа соғады. Болмаса басқа да басқа алынбайтын қамалдар бар деген белгілі бір стереотип бар біздің қоғамда. Ол жасырын емес. Сондай жастарға қандай кеңес берердің? Адам кез келген проблема келген кезде соның мынау жақындарының арасынан шешіп бастау керек та. Жақындарының арасынан шеше алатындай, мысалға, себебі бухгалтерлік мәселе болатын болса, салықтық мәселе болатын болса, досының досы оны шеше алуы мүмкін. Мысалға, ол міндетті түрде бір үлкен бір компанияға барып, менде мынандай мәселе деп шешу ол міндетті емес. Бастысы ол шешілсе болды. Одан кейінгісі, қазір көбісі ойлайтын үлкен қаражатпен кіру керек дейді кез келген кәсіпке. Былай орап қарасаңыз, негізінде 21-ші ғасырда ең көп дамып келе жатқан кәсіп саласының бірі осы интернет саласы, екіншісі мысалға мынау қызмет көрсету саласы. Қызмет көрсету саласында егер сіз мысалға бір жерде тазалаумен айналысатын болсаңыз, немесе біреуге мысалға егер мамандығыңыз IT-шник болатын болса, мысалға мен өзім сол IT мамандығын бітіргем, сайт жасайтын болсаңыз, бұл жерде ешқандай бір былайша айтқанда расходтар керек емес. Оны сайт біреуден заказ алдыңыз, жасадыңыз деген сияқты. Сондықтан бұл стереотип тек біздің басымыздағы ғана. Жалпы ары қарай кәсіпті дамыту үшін, оны жүргізу үшін адам, сол кәсіптің басында тұрған адамның өзі тоқтамай үнемі ізденісте болу керек. Себебі қазір әлемдегі трендтер өте қатты дамып жатыр. Оны сіздер өзіңіз де білесіздер. Мысалға қарапайым біз 5 жыл бұрын телефон ұстағанбыз айфонымызбен, қазіргісі мүлдем басқаша. Сондықтан әрқашан жеке даму болу керек. Кейіпкеріміз Аят жастарды көп ізденуге және батыстың кәсіпкерлік туралы ақпараттарына сене бермеуге шақырады. Өйткені батыстық бизнес тәжірибе жүзінде түрлі себептерге байланысты біздің елде жүзеге аспауы мүмкін. Осы және өзге де кеңестерді әріптесім Арайдың сюжетінен соң білетін боласыздар. Алматы қаласының жастары Қазақстанда осымен 6-шы рет ұйымдастырылып жатқан автомобильді жарысқа келіп жетті. Бұл жарыстың ең басты ерекшелігі тек қазақстандық емес, сонымен қатар көршілес мемлекеттерден экстрим сүйгіштердің басын қосқан. Бұл жарыстан кинодағыдай көріністі таппайсыз, себебі аталмыш жарыс қатысушылары бір-бірімен емес, өз уақытымен жарысады. Задача пилотов проехать круг максимально быстро. Пилоттардың міндеті берілген аумақты максималды тез жүріп өту. Ал бұл жарыста әрбір пилот тәжірибелі. Сонымен қатар көліктер де картингтік жолға арнайы жасақталып өңделген. Сондықтан жарыс тартысты әрі қызық болары анық. Бүгінгі қатысушы көліктердің күшін қосып есептесек, 10 000 аттың күшіне тең болады.
Биылғы жарыс маусымның шымылдығын ашқан іс-шараға бас аяғы 18 экстрим сүйгіш қатысты. Олардың әр қайсы бұрыннан аталмыш жарыста бағын сынап келе жатқан әуесқойлар. Олар бірінші кезеңнен бастап ең жоғарғы жылдамдықпен жүріп, фавориттердің қатарынан табылу үшін барын салды. Себебі қатысушылар үшін минут түгілі әрбір жүздік миллисекунд қымбат. Автошарыспен жалпы сіз өзіңіз қызғасыз ба? Қызғам. Өте қызығушылықпен қараймын. Өйткені ер азамат болғаннан кейін темір тұлпарды кім жақсы көрмейді? Бірінші кезең бітті. Бітті. Екінші кезең қазір басталады. Сіз үшін қай темір тұлпар экзотика? Мен үшін Audi RS міне. Екеуміздің ойымыз бір жерден шықты, Олжас. Несімен ерекше? Өйткені Audi деген бұл енді немістердің байтқанда доработанный машинасы. Бұл негізі күнделікті қозғалысқа, жүріске Mercedes жақсы көремін өзім. Бірақ та енді мынандай жақсы бір. Жасқа өзіңіз қатысар мейдіңіз? Әрине қатысар едім. Бірақ? Неге дергі? Неге дергі? Бұндай тұлпарым жоқ болып тұр да. Сол кедергі болып тұр. Иә, менің де осылай арнайы машинаға отырып жарысуыма кедергі осы себеп. Арнамыздан ауыспаңыз, әріптесім Олжастың бейне сюжетінен кейін аталмыш спорт түрі туралы, сіз білмейтін қызықтар туралы сөз қозғап, жеңімпаздарды анықтайтын боламыз. Қазір бір кішігірім тәжірибе жасап көрсек. Сіздің қалтаңызда бар болғаны 50 мың теңгеңіз бар. 50 мың теңгеңіз жолыңызға кетеді, тамағыңызға кетеді, арысы берісі, сонымен бизнес бастауға мүмкіндігіңіз, былай айтқанда, қазіргі жастардың көзімен қараған кезде мүмкін емес бастау. Сіз бұл тұрақтан қалай шығар едіңіз? Ең бірінші қолымнан не келеді деген мәселені қарайтын едім. Мысалға, ең бірінші не келетін мәселе, соған ең бірінші соның тізімін жазып шығатын едім. Бір рет ақпаратқа алып, тізімін жасап. Екінші мәселе, соны алып зерттейтін едім. Ол қаншалықты мынау біздің нарықта сұраныс бар, мен сыйлатын нәрсеге. Сіз не болмаса сурет салуыңыз мүмкін енді құдай біледі, мысалға қара жұмыс істей алуы мүмкін адам деген, не болмаса мысалға дизайн жасауы мүмкін. Қазір балалар мысалға қазір көптеген жастар дизайн мәселесін жақсы біледі, немесе мысалға компьютер жөнінде алуы мүмкін. Оның бәрі қасиет, оның қандай адамның денесінде сондай бір мынау навык деп айтамыз ғой, навык бар екенін қайдан білесіздер? Оны достарыңыздан білсеңіздер болады. Достарыңыз мысалға сіздерге қандай сұраныспен сізге звондайды, мысалға досым мынаны істеп берші деген айтатын болса, яғни достарыңыз мысалға ол адамға сенгендіктен айтады ғой, яғни сенім бар сізді, мысалға сол неде профессионал деп мойындағандықтан ол соған звондап көмек сұрап тұр. Қандай жобаларды қазіргі таңда жүзеге асырып жатырсыз? Иә, ең бірінші бізде жаңағы IT бар, атап өткендей IT-да ол деп біз жерде неше түрлі софттар жасаймыз, программалық жүйелер, сайт, жаңағы мобильный аппликейшндар кіреді. Одан кейін одан бөлек және тек IT сол сондай софттар жасап қана қоймай, бізде қазір Project Practicum деген курс бар. Яғни ол курста біз мынау интернетте қалай кәсіп жасауды үйретеміз. Яғни өзіңіздің мысалға шамаңызға келетін, өзіңіздің қаражатыңыз жететін жарнамаңызда мысалға көп жаңағындай 1-2 миллион салмайтындай деген сияқты сондай курсымыз бар өзіміздің жеке, сол оқу орталығы. Үшінші мәселе, біз ауыл шаруашылығымен айналысамыз. Яғни оның ішіне келетін болсақ мал бордақылау, малдың ішінде бізде жаңағы өгіз бұқалар, соны бордақылап сондай кішігірім шаруашылығымыз бар. Енді төртінші мәселе ол құрылыс. Жалпы сол төрт кәсіптің айналасында жүрген жайымыз бар. Аят кәсіпкер болғың келсе, біріншіден табандылық пен қайсарлық танытуың керек деп түйіндеді. Бизнес бастау жолында қиналмас үшін нені алдын ала ескерген жөн? Жарнамадан соң осы мәселені жан-жақты талқылайтын боламыз. Ал енді кез келген кәсіпкердің басынан өткен бір ауыр жағдай ол банкрот. Мүлдем барлық акцияларын айырылып, бүкіл капиталынан айырылады. Сондай жағдай сіздің басыңызда болды ма? Өзіміздің бір ақшамыз болатын, енді ол кезде біз үшін өте үлкен ақша болды. 3 миллиондай ақшаны алып, біз кезінде бір спортта бармай айналысқан кезіміз болған еді. Содан жаңағындай ол кезде
әрине тәжірибе жоқ, жеткілікті білім жоқ, бәріне мысалы таварын бәрін алып қойып, ол таварларымыз кейін өтпей, ол жатып, сондай бір жағдайлар болды. Әрине енді күйзеліс болды, біраз жүрдік, енді адам істегеннен кейін өз-өзімізге келе алмай жүрдік. Енді жігіт болғаннан кейін мен ойымша ондай нәрселерден өту керек сияқты. Бұрынғыдай бір қиын қыстау заман емес, жаңағындай етіп мен су кешіп жүретін. Бұның бәрі оның қасында мен ойымша тұрарлық емес та оған. Көгілдір экранның алдында кәсіпкерлікті айналысып отырған жастар көптен көп. Сол біздің жастарымызға қандай кеңес бересіз? Жаңадан бастап келе жатқан жастарға ең бірінші мәселе ол табандылық керек. Екінші нәрсе ізденіс керек. Үнемі адам дамып отыру керек, ізденіп отыру керек. Үшінші мәселе бізде мынандай бір стереотип бар да, адам бір рет құлап қалатын болса, бір сәтсіздікке ұшыратын болатын болса, ол деген адам беріліп, бүкіл әлем төңкерілгендей қайғырып кетеді. Яғни қайғырмаңыздар, жеңіліс тартқан әрқашан жеңіс келеді. Сондықтан тек алға мойымаңыздар деп айтқым келеді. Егер әрине белгілі бір сұрақтарға жауаптарыңыз жауап керек болатын болса, ағалық көмек кеңес қажет болатын болса, мен әлеуметтік желіде іздесеңіздер болады. Фейсбук немесе Инстаграмда парақшам бар, жаңа Аят Сағындық деп іздесеңіздер. Мен сіздерге бір қолымнан келгенше көмектесемін. Құрметті достар, бүгінгі сұхбатымыз сіздердің кәсіпкерлік жолында атқарып жатқан жұмыстарыңызға өзінің пайдасын тигізеді деген ойдамыз. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Сөз кезегі әріптесім Арайда. Көлік жарысы маусымын ашқан арнайы іс-шара одан әрі қызуда. Бірінші кезеңнен ақ мықтылығымен көзге түскен көліктер соңына дейін үздіктердің қатарынан табылып, маусым соңында бас жүлде 1 миллион теңгенің иегері атануға ниетті. Жалпы автор жарыстың ерекшелігімен шығу тарихынан хабардармыз ба? Олай болса, құлақ түріңіз. Аталмыш спорт түрі өз бастауын 19-шы ғасырда сонау Парижде алған. Содан бері ең қымбат көліктер топтамасын жинай білген спорт түрдің басты ерекшелігі нәзік жандылар мен ерлер теңдей қатар бақсынасуында. Осылайша көптен күткен жарыс өз соңына жетті. Үздіктердің арасынан бірінші орынға 1640 метрді 1 минут 14 секундта жүріп өткен Subaru автокөлігінің иесі қол жеткізді. Мероприятие прошло отлично. Жарыс ойдағыдай өтті. Көлігім де еш ақау бермеді. Менің көңілімнен шықты. Өте қуаныштым. Енді маусымның соңына дейін осы темптен шықпауға тырысамыз. Сондай ақ аталмыш ара қашықтықты 1 минут 15 секундта жүріп өткен Шишкин Денис екінші орын, ал Банчиков Антон 1 минут 16 секундта бағындырып, үшінші орынға қол жеткізді. Жарыс соңында ерекше жарысты тамашалаған көрермендердің де көңіл күйін білдік. Мен үшін ең қызық болғаны осы көліктерді көру болған. Жалпы ондай осындай жарыстарға қатты қызықпайтын едім, бірақ бүгін осы жарыстың бәрін көріп, адамдардың осындай жеңіске деген құлшылығын көріп, осындай адреналинді сезініп, мен осындай рейсингке қызығып кеткен. Бүгінгі іс-шарадан өзіңізге не алдыңыз? Өте керемет көңіл күй. Ғажап сезім алдым. Осындай жарысқа бірінші рет қатысып тұрғандықтан өте күшті. Кемшіліксіз дүние болмайды дейді. Бүгінгі іс-шараның жетіспеушілігі болды ма? Иә, әрине болды. Енді көрермендер аз болды. Біздің елде бұл қатты дамығандықтан бұл соның кесірі деп ойлаймын, бірақ келесіде әлі үш этап болады. Оның бәрі Алматыда болады. Ендеше автожарыстың келесі кезеңінде кездескенше, және де есте сақтаңыз, бүгінгі бағдарламадан тамашалаған түріктерді қарапайым жолда қайталауға тыйым салынған. Жолда абай болыңыз. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз да өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен бірге болған менің әріптесім Арай Алдоңғар. Және Олжас Серікұлы. Құрметті көрермен, келесі жексенбіге дейін аман сау болыңыздар. Thank you.